Саламатсыздар ма, құрметті студенттер! Бүгін біз молекулалық физика пәнін оқуды бастаймыз. Номер бірінші дәріс. Тепе-теңдік макропараметрлері. Сабақ жоспарына келетін болсақ, келесі сұрақтарды қарастырамыз. Молекулалық физиканың зерттеу пәні, термодинамикалық тепе-теңдік, локальдық термодинамикалық тепе-теңдігі, тепе-теңдіктік және локальды тепе-теңдіктік макропараметрлер, тығыздық, қоспада анықталатын компоненттердің салыстырмалы мөлшерін сипаттайтын шама, концентрация, қысым, температура, қысым мен температураның өлшеу тәсілдері, өлшемдері және өлшеу бірліктері, Менделеев-Клаперон теңдеуі, Дальтон заңы, барометрлік формула. Идеал газдың ішкі энергиясы мольдік және меншікті жылу сыйымдылық. Макроскоптық, яғни молекулалық құрылысы негізінде әр түрлі агрегаттық күйлердегі денелердің физикалық қасиеттерін зерттейтін физика бөлімі молекулалық физика деп аталады. Қозғалыстағы молекулалардың орасан зор саны жиынтығымен қамтамасыз етілетін заттың қасиеттерін зерттеу молекулалық физиканың пәні болады. Өте көп сан бөлшектерден, атомдардан, молекулалардан немесе зарядталған бөлшектерден құралатын денелерді немесе жүйелерді макроскоптық деп атайды. Пәннің осындай қойылуына мәселенің маңызды екі жағы болады. Бірінші, қозғалыстың молекулалық түрінің ерекшеліктерін өзінше зерттеу. Екінші, көп бөлшектерден құралған жүйелерді зерттеу әдістері мен тиісті ұғымдарын меңгеру. Молекулалық физиканың мәселелері статистикалық физика және термодинамика әдістері арқылы шешіледі. Олар физикалық денелердің құрамындағы микробөлшектердің, яғни атомдар, молекулалар, иондардың қозғалысы немесе әрекеттесуін зерттеумен байланысты. Термодинамикалық жүйе деп отырғанымыз өзара және сыртқы қоршаған ортамен энергия және массамен алмасуға қабілетті денені немесе денелер жиынтығын айтатын боламыз. Кез келген материалық дене орасан көп микробөлшектерден молекулалардың үлкен жиынтығынан тұрады. Мұндай денелерді макроскоптық жүйе деп атайды. Термодинамикалық жүйені сипаттайтын барлық макроскоптық белгілерін макроскоптық параметрлер деп атайды. Термодинамикалық жүйенің күйін тәуелсіз макроскоптық параметрлер жиынтығы анықтайды. Жүйенің бұрынғы өткен жайттарына тәуелсіз және тап осы кездегі күйін толық анықтайтын шамаларды күй функциялары дейді. Егер жүйенің параметрлері уақыт бойынша өзгермесе, оның күйін сипаттайтын стационарлы деп атайды. Жүйенің термодинамикалық тепе-теңдік күйі деп, жүйенің барлық параметрлері, сыртқы жағдайлар өзгермей қалған кезде уақыт бойынша тұрақты болатын белгілі мәндерін сақтайтын күйін айтады. Термодинамикалық жүйеде термодинамикалық тепе-теңдік күйде болатын
макро жүйелерді айтады. Тепе-теңдік күйде жүйені сипаттайтын шамаларды термодинамикалық параметрлер деп атайды. Егер тепе-теңдік шарттары жүйенің тек қана белгілі бөлігінде жүзеге асырылса, онда локальдық. Бұл латынның локалис жергілікті осы орынның өзіне тән деген сөзінен шыққан тепе-теңдік күйі байқалады. Онда локальдық параметрлер деген ұғымды қолдануға болады. Олар жүйенің қарастырып отырған бөлігіне және белгілі уақыт интервалына қатысты анықталады. Әр түрлі жүйенің локальдық бөліктерінде, физикалық элементтер көлемдерінде бір немесе бірнеше жүйенің макропараметрлері, мысалы тығыздық, температура тағы басқа, бірдей болмаса, онда жүйе тепе-теңдіксіз күйде болады. Және онда тасымалдау процестері байқалады. Сонымен, егер оқшауланған жүйе тепе-теңдік күйде болса, онда бұндай жүйенің әрбір бөлігіндегі қысымы мен температурасы бірдей болады. Бұл шарт біртекті және біртекті емес, көп фазалық оқшауланған тепе-теңдік күйдегі жүйелерде дәл орындалады. Ондай болса, егер жүйе, мысалы көлемдері V1 және V2 екі бөлікке бөлінсе, онда толық көлемі V, осы V1 плюс V2 көлемдердің қосындысына тең болады. Тепе-теңдік күйде температуралары T1, T2-ге тең болады, қысымдары P1, P2 бір-біріне тең болады. Термодинамикалық жүйенің ΔV көлеміндегі қасиеттерінің мөлшерін ΔQ деп белгілейік. ΔV көлемдегі қасиеттің Q тығыздығын, ΔQ мөлшерін осы көлемнің ΔV шамасына қатынасы түрінде анықтайды. Q, ΔQ-дың ΔV-ға қатынасына тең болады. ΔV жүйенің толық V көлемінің бөлігі. Сондықтан, V көлемдегі қасиеттің мөлшерін алдыңғы өрнекті интегралдау арқылы табамыз. Олай болса, Q, V бойынша интеграл Q ДВ-ға тең болады. Мұндағы ДВ жүйенің шексіз кішкене бөлігінің көлемі. Бірлік көлемдегі газдың массасының тығыздығын ро деп белгілейді. Және ол мынаған тең болады. Ро тең М бөлінген В, яғни дененің массасының оның көлеміне қатынасына тең болады. Бірлік көлемдегі молекулалар саны немесе тығыздығы мынаған тең болады. N тең N бөлінген V. Осыдан Ро тең M0 көбейтілген N бөлінген V. Одан әрі қарай N бөлінген V-ның орнына кішкентай N-ді қоятын болсақ, онда ро M0 көбейтілген N-ге тең болады. Бұл жердегі M0 деп отырғанымыз бір молекуланың массасы. Қоспа құрамындағы затты компонент деп аталады. Яғни латынның компонент құраушысы деген сөзінен шыққан. Қоспаның қосылыс сандық құрамын әр түрлі тәсілдер арқылы анықтайды.
Қоспаның бірлік массасындағы немесе бірлік көлеміндегі зат компоненттерінің мөлшерін концентрация деп атайды. Молекулалық физикада концентрацияның бірнеше түрлері қолданылады. Осы айтылғандардан массалық және сандық тығыздықтар көлемдік концентрация қатарына жатады. Мұндай концентрациялардың өлшем бірліктері болады. Мысалы, P массалық тығыздықтың бірлігі, өлшем бірлігі килограмм бөлінген метр, ал N сандық тығыздық өлшем бірлігі бір бөлінген метр куб болады. Көптеген физикалық мәселелерді қарастырғанда, өлшемсіз концентрацияны қолдану ыңғайлы. Қоспадағы И компоненттің мольдік үлесі немесе салыстырмалы мольдік концентрациясы Х-имен белгіленеді. Осы компоненттің μI мольдер санының барлық қоспаның компоненттерінің мольдер санына қосындысы арқылы анықталады. Х-и ВИ бөлінген қосынды ВИ, μI. Олай болса, μI μ-ге тең болады. Немесе, осы μ-дің орнын N молекулалар санымен ауыстыратын болсақ, NI-дің қосынды NI-ге қатынасына тең болады. Бұдан әрі қарай NI бөлінген N. Идеал газдар қоспасы үшін мольдік үлесі компоненттердің партиялық қысымдары P1, P2, P3 және қоспаның жалпы қысымы P арқылы анықталуы мүмкін. Х-и P-i-дің қосындысына қатынасына тең болады. Қоспаға кіретін заттың қайсы бір компонентінің дәл сол қоспадағыдай мөлшерде ыдыста жалғыз өзі қалған кездегі P қысымы газ қоспасының сол компонентінің партиялық қысымы деп аталады. Онда газ қоспасының жалпы P қысымы қоспаның компоненттерінің партиялық қысымдарының қосындысына тең болады. Яғни P тең P1 плюс P2 плюс P3 және тағы да, яғни P-i-дің қосындысына тең. Идеал газ қоспасының жалпы қысымы осы формуламен анықталады, және оны Дальтон заңы деп атайды. Кез келген заттың ыстық немесе суық болуын сипаттайтын ерекше шаманы температура деп атайды. Егер бір-біріне тәуелсіз А-Б денелер жеке-жеке үшінші С денемен жылулық тепе-теңдікте болса, онда олар бір-бірімен дәл осындай жылулық тепе-теңдікте болады. Басқаша айтқанда, жылулық тепе-теңдік жүйенің барлық нүктелерінде температурасы тең болатын жағдай. Бұл заң термодинамиканың нольдік заңы деп аталады. Физикалық шама ретінде температураны басқа параметрлермен салыстырғанда оның өзгешелігі бар. Ол өзгешелік температураның аддитивті шама еместігі. Кез келген денені ойша бірнеше бөлікке бөлейік. Онда тұтас дененің температурасы оның бөліктерінің температураларының қосындысына тең болмайды. Идеал газдың температуралық шкаласы бойынша температураның нольдік мәні газдың қысымы нольге тең болуына сәйкес келеді. Егер термометрлік шкаланың ноль мәнінде термометрлік шама ноль болса, мұндай шкаланы абсолюттік шкала деп атайды. Осы абсолюттік шкала бойынша анықталған температура абсолюттік температура деп аталады, және Т әрпімен белгіленеді. Сондықтан газ термометрінің шкаласы абсолюттік болады. Осы шкаланы Кельвин шкаласы деп те атайды. Кельвин шкаласындағы температураның өлшем бірлігін
Кельвин градусы немесе кельвин дейді, және кадмий белгіленеді. Жылу алмасу процесінде температураның теңелуін газдағы молекулалардың орташа кинетикалық энергиясының теңелуін білдіреді. Газ күйін сипаттайтын параметрлер арасындағы байланыс болады. Газдың күйін анықтайтын негізгі параметрлерге газдың қысымы, температурасы және көлемі жатады. Бұл параметрлерді байланысын анықтайтын теңдеуді газ күйінің теңдеуі деп атайды. Оның жалпы анықталмаған түрі былай жазылады. ПВ тең РТ-ға. Осы өрнек Менделеев-Клаперон теңдеуі немесе 1 моль идеал газ күйінің теңдеуі деп аталады. Берілген газ үшін массының малярлық массаға қатынасы ньюге тең екенін ескерсек, ПВ тең ню РТ, немесе ПВ тең М бөлінген малярлық масса РТ. Осы өрнек идеал газдың кез келген М массасы үшін жазылған күй теңдеуі деп аталады. Изотермдік жағдайда, яғни тұрақты температурада, ауаның қысымының жердің бетінен биіктікке тәуелділігінің түрі былай өрнектеледі. Яғни P тең P0, E-нің минус M0GH бөлінген каты дәрежесіне. Егер M0 деп отырғанымыз малярлық массының N-Авогадро санына қатынасы екенін ескерсек, онда P тең P0, Е-нің минус үлкен MGH бөлінген RT екендігі шығады. Және бұл екі өрнекті барометрлік формула деп атайды. Барометрлік формула өз кезегінде қысымның биікке тәуелділігін сипаттайтын формула болып есептеледі. Идеал газдың молекуласының орташа кинетикалық энергиясы былай анықталады. Яғни V квадрат бөлінген 2 тең 2-3 каты. Мұндағы V квадрат деп отырғанымыз орташа квадраттық жылдамдық. К біз білетіндей Больцман тұрақтысы. Біз алдымен бір атомды газды қарастырамыз және оның белгілі массасындағы заттың барлық молекулаларының энергиясын анықтайтын өрнекті табамыз. Егер газ N молекуладан құралса, онда олардың жалпы U энергиясы мынаған тең болады. U тең N көбейтілген MV квадрат бөлінген 2. Әрі қарай 2-3 N қаты. 1 моль газ үшін өрнектің түрі былай жазылады. Осы жердегі N-нің K-ға көбейтіндісін R универсал газ тұрақтысымен ауыстырамыз. Олай болса, U 2-3 RT-ға тең болады. Осы өрнекпен анықталатын энергияны идеал газдың ішкі энергиясы деп атайды. Және бұл 1 моль газ үшін жазылған ішкі энергия. Егер осы жерде газдың мольдер саны өзгеретін болса, онда өрнекте массаның малярлық массаға қатынасы енгізіледі. Дененің немесе денелер жүйесінің ішкі энергиясы заттың құрамындағы барлық қозғалыстағы молекулаларының кинетикалық энергиясы болып табылады. Дененің температурасын 1 кельвинге өзгерту үшін оған берілетін немесе одан алынатын жылу мөлшерін жылу сыйымдылық деп атайды. Жылу сыйымдылық меншікті және мольдік жылу сыйымдылық деп бөлінеді. Заттың бірлік массасына қатысты жылу сыйымдылықты меншікті жылу сыйымдылық деп атайды және ол кішкентай C әрпімен белгіленеді. Бұл жылу сыйымдылық дененің құрамындағы затты сипаттайды. Заттың 1 моліне қатысты жылу сыйымдылықты мольдік жылу сыйымдылық дейді және ол үлкен C-ның бас әрпімен белгіленеді. Меншікті жылу сыйымдылық сияқты бұл да заттың сипаттамасы болып есептеледі. Ал меншікті жылу сыйымдылық пен мольдік жылу сыйымдылықтың арасындағы қатынас былай анықталады. Кішкентай C тең үлкен C бөлінген M. Немесе үлкен C, яғни мольдік жылу сыйымдылық,
меншікті жылу сыйымдылық пен малярлық массының көбейтінісіне тең болады. Ал анықтама бойынша жылу сыйымдылық мына қатынасқа тең болады. С тең dQ по dT. Бүгінгі сабағымыздың бекіту сұрақтары. Бірінші сұрақ. Термодинамикалық тепе-теңдік дегеніміз не? Екінші сұрақ. Қысым мен температураның физикалық мағынасы қандай? Үшінші сұрақ. Менделеев-Клаперон теңдеуін жазыңыз. Төртінші сұрақ. Дальтон заңын тұжырымдаңыз. Бесінші сұрақ. Энергияның еркіндік дәрежелері бойынша тең үлесу принципі. Назарларыңызға рахмет. Дәріс аяқталды.